Еліміз тәуелсіздігін алған жыл Семиполигонның жабылған күнімен тығыз байланысты. Елбасының шешімімен 1991 жылы ядролық сынақ полигонының жабылуы егемен ел үшін айрықша маңызды қадам болды. Биыл Семей ядролық сынақ полигонының жабылғанына 30 жыл толды. Бұл ел тәуелсіздігінің алғашқы жылындағы басты оқиғалардың бірі. Сондай-ақ Невада Семей антиядролық қозғалысының нәтижесі болды. Сол кезде қазақстандықтар мен басқа елдердегі мүдделестерін бір мақсат біріктірді. Ол бүкіл әлемдегі полигондарды жабу. Әлем жұртшылығы кезінде Семей өмірін полигон алаңы ретінде ғана білді. Шын мәнінде Семей, Абай мен Шакерим сияқты даналарымыздың туған жері. Семей қазақ білімі мен ғылымының, әдебиеті мен өнерінің ордасы екені бәрімізге белгілі. Ядролық қарудан пайда болған қайғы қасіреттен көш аспай келген халқымыз бұл бастаманы зор ризашылық сезімінен қабыл алды. Біздің бұл шешіміміз жер шарының бейбітшілік сүйген миллиондаған адамдарына қуаныш сыйлады. Олардың бойында ядролық қаруды сынауда тоқтатуға болатындығы туралы сенім пайда болды. Полигонды жабу туралы жарлыққа қол қойылған сәттен бастап әлемдік саясатта жаңа дәуір басталды. Қазақстан ядролық қарудан бас тартқан алғашқы мемлекет болды. Бұл қадам көптеген елдерде әртүрлі пікірлер қалыптастырды. 29 тамызда Қазақстанның ұсынысымен 2009 жылы біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы ядролық іс-қимылдарға қарсы халықаралық күн ретінде бекітуі де кездейсоқ емес. Ол күн бізге қуанышты күн. Себебі мынау 49 жылдан бері жарылыс болып атқан, полигонның ортасында отырған Семей қаласы әсіресе көп зиян кешті. Біздің елбасымыздың сол кездегі алдына қойған бірде-бір мақсаты, жаңа айтып кеттім ғой, 91 жылдан бергі мақсатын орындап, сол 29 августы мереке ретінде қалдырып, біз соны мерекелеп, бүгінгі күнге шейін. Бұлай кейбіреулер айтады, не мерекелейсіңдер, ол полигон болды ғой, сондай мереке болушы ма еді деген сөзді айтқанда, мен айтқым келеді, полигонды көрмеген кісілер айтады олай, ал көрген кісілер, естіген кісілер, зардап шеккен кісілер оған қуанады, оның жабылғанына қуанады. Елбасына мыңда бір рахмет, мыңда бір алғыс айтып отырамыз. Жыл сайын Семейге Жапония елінен мэрилер бейбітшілік үшін халықаралық антиядролық қозғалысының өкілдері келеді. Бұл ұйым 1982 жылы Нью-Йорктегі біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде қарусыздандыру жөніндегі екінші арнайы сессиясында құрылды. 1990 жылы наурызда ол біріккен ұлттар ұйымында үкіметтік емес ұйым ретінде тіркелді. 2000 жылдың басында аймаққа сапармен келген мэрилер бейбітшілік үшін ұйымының өкілдері Семейде Хиросимадан кейінгі екінші кеңсесін ашты. Осы мысалдардың барлығы Шығыс Қазақстан ядросыз әлем қалыптастыруда маңызды рөл атқарғанын аңғартады. Бұл ауқымды жұмыс Қазақстанның тұңғыш президенті айтқан ядросыз әлем қағидасын ескере отырып жалғасуы керек дейді сарапшылар. Бердібе Қарымбай, Сәуле Байғалиева, Айдос Айтқалиев, Семей Телярнасы.